Облыс әкімінің Түмен облысы делегациясымен кездесуі. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов Түмен облысы делегациясының өкілдерімен кездесті. Жиын барысында бірлесіп өзара әріптестікті дамыту мәселелері талқыланды. Сондай-ақ өңір жетекшісі ресейлік меймандарды қараша айында бізде өтетін инвестициялық форумға қатысуға шақырды. Ресейдің көрші облыстарымен тауар айналымы жыл өткен сайын көбеймесе кеміген емес. Екі ел арасындағы серіктестікке Еуразиялық экономикалық одақтың құрылуы серпін бере түскенде. Түменді делегацияның теріскейге сапары осының бір дәлелі болар. Көрші елдің кәсіпкерлерімен өткен кездесуді облыс әкімі Ерік Сұлтанов ашты. Достаточно благоприятный климат для инвестиций. Казахстан инвестиция құюға тартымды. Бізде сондай кәсіпкерлерді қолдауға мемлекет ерекше көңіл бөледі. Іскер азамат қалауы бойынша кез келген бизнесті дамытуға бағытталған тетікті пайдалана алады. Жалпы Түмен облысымен екі арада өнеркәсіп, кәсіпкерлік саласын дамытуға қызығушылық бар. Кездесу оған тағы бір қарқын қосары сөзсіз. Жиын барысында түмендік делегация өкілдері өздеріндегі жетекші сала бойынша баяндап, тілектерін білдірді. Шекаралас өңірде 2010 жылы халық санағы бойынша 18 мыңдай қандасымыз тұрады екен. Екі елдің іскерлік достастығын нығайту мақсатымен қазақ диаспорасының бастамасымен құрылған орталық кеңесінің төрағасы Есенғали Ибраев бүгін түмендік товар өндірушілердің көрмесін құрғылары келетінін жеткізді. Біздің ұйымымыздың құрылғанына көп болған жоқ. Бір жылдың көлемінде бірталай істің басын қайырдық. Түмендік кәсіпкерлердің тауарларын паш ететін көрме ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Бұл іскер азаматтардың танысу үшін сапарға кететін уақытын үнемдер еді. Жоспарымызды ең алдымен осында, одан әрі Астанада жүзеге асырмақпыз. Өңір жетекшісі бұл идеяның екі жағы үшін маңызды екенін атап өтті. Кездесу барысында түмендік делегация өкілдері солтүстік қазақстандықтардың аса қонақжайлылықпен қарсы алғандарына ілтипат білдіріп, бұл іскерлік қарым-қатынас алдағы уақытта жандана түсетінін жеткізді. Танаш Хамзина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.